Ренессанс немесе қайта өркендеу дәуірі 14-16 ғасыр аралығындағы европалық мәдениеттің жаңа түрі. Дәл осы кезеңде кескіндеме өнерде қайта жаңғырған. Бейнелеу өнерінде гуманизм мен утопия кеңінен насихатталды. Жаңа күннің тілшілері сіздерді Ренессанс дәуіріндегі кескіндеме өнер әлеміне шақырады. Ендеше бейне материалға назар аударайық. Қайта өрлеу дәуірі 14-17 ғасырлар аралығындағы Еуропалық жаңа мәдениет қозғалысы. Ренессанс сөзі өркендеу, өрлеу, жаңғыру, қайта серпілеу деген мағыналарды береді. Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінде бұл дәуірге жататын туындылар Батыс Еуропа залында сақталған. Қайта өрлеу дәуірінің мәдениетінің негізгі ерекшеліктері шынайылық, гуманистік дүниетаным және көне мәдени мұраларға ден қою, оны қайта көркейту. Бұл дәуірге дейінгі туындыларда рухани байлыққа көп мән берілген, оны мына мүсіннен-ақ аңғара аласыздар. Ал Ренессанста рухани байлықпен қатар адамның бүтін болмысы мен түр-келбетіне де ден қойылды. Ренессанс дәуірінде өнер салаларының ішінде сурет салу дамыды. Мысалы, Лука Камбиазоның «Алтын ғасыр» деп аталатын шығармасында суретшінің еркіндігін аңғарамыз. Лука Камбиазоның «Алтын ғасыр» картинасы сол кезеңдегі мамыражай тіршілікті бейнелеген. Ренессанс адамның бүтін болмысына да мән берді дедік қой. Міне мына туынды соның айқын дәлелі. Картинада толық отбасы бейнеленген. Көріп тұрғандарыңыздай дене бітімдері анық байқалады. Қайта өрлеу дәуірі орта ғасырлардың соңында Италияның орталық өңірлеріндегі қалалар Флоренция мен Миланнан басталып, Еуропаның өзге елдеріне кеңінен тараған. Сол заманда жазылған өнер туындылары бүгінде музейлерден орын алып, келушілерін қуантуда. Айгерім Аман, Ернұр Айдарбек, жаңа күн.